Атыраудан карантин мерзімі тағы да екі аптаға ұзарғаны хабарланғанда қала халқы дүкендерге ағылды. Және мейлінше азық-түлік қамтып қалуға ұмтылды. Оған себеп 16 сәуірден бастап барлық сауда орындары жабылады деген қауесет. Алайда іс жүзінде қала базарлары мен азық-түлік дүкендері өз жұмыстарын атқаруда. Олар таңертеңгі сағат 10-нан кешкі 18:00-ге дейін ашық тұрады. Әзірге облыста тамақ түрлерінен тапшылығы байқалмайды. Тілші әңгімесіне зер салайық. Бұл сарайшық коммуналдық базары. Мұнда тамақ кезегінде тұрғандар байқалмайды. Себебі барлығы жеткілікті сауда орындары қалыпты жұмыс істеп тұр. Жалпы қала бойынша осындай 4 базар бар. Тамақ бағалары бұрынғыдай. Шемішк майды 1 литрін 445 теңгемен сатып отырмыз. Секерді 1250 теңге, 5 киласы 145 теңгемен сатып отырмыз. Макарондар, шайлар бәрі баяғы баға. Халық бірінші кезекте тұтынатын 9 түрлі азық-түлік бағасы мен жалпы тәртіпті құзырлы органдар қадағалайды. Бұл тек базар бағасы мен жалпы көлденең әңгімелердің өрбуіне жол бермеуге арналған шара. Өкінішке орай кейбір азаматтар түрлі қауесеттерді әлеуметтік желілер арқылы әдейі өрбіте бастаған. Енді ондай ойынға жол жоқ дейді тәртіп сақшылары. Кінәлі адамдарды жауапкершілікке тарту бойынша дереу шаралар қабылданады. Қылмыстық кодекстің 274-ші бабы бойынша көрінеу жалған ақпарат тарату бұл үшін 1000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салу, не 1 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеу, немесе дәл сол мерзімге бас бостандығынан айыру көзделген. Сонымен Атырауда карантин мерзімі 1 мамырға дейін ұзартылды. Осыған орай бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің шешімімен бірқатар жаңа шектеулер енгізілді. Бұған дейінде кешкісін қала көшелерінде адам аяғы сирек болатынды. Енді карантин жүйесі қатайғалы қозғалыс мүлде тоқтады деп айтуға негіз бар. Автобустар жүрмейді. Екі автокөліктермен жаяу жүргіншілерге көшеде жүруге болмайды. Ертеңнен бастап азаматтар азық-түлік алуға немесе дәріханаларға ғана шыға алады. Қалған қозғалыс жедел штабтың рұқсатымен ғана жүзеге асырылады. Тек Атырау қаласы бойынша коронавирус дертін жұқтырған 60-қа тарта адам тіркеліп отыр. Осыған орай төтенше жағдайлар жөніндегі жедел штаб азаматтардың өмірі мен саулығын қорғау мақсатында толық карантиндік шектеу енгізді. Енді стратегиялық маңызы бар кәсіпорындар мен ауыл шаруашылығы өнімін өндіретін мекемелер және халыққа аса қажет сауда орындарына ғана жұмыс істеуге рұқсат бар. Бірақ та бас санитарлық дәрігердің белгіленген нормаларды қатаң сақтау жөнінде және өзінің жұмысшыларын қорғаныс құралдарымен қамтамасыз еткен жағдайда тағы бір айта кететін зат, бұл қала тұрғындарына айтқым келіп отыр. Бұл тағам дүкендерменен, азық-түлік дүкендерменен аптекалардың жұмыстарын тоқтатпайды. Барлық азық-түлік дүкендері мен базарларда бірегей ереже енгізілген. Тұтынушылар арнайы зарарсыздандыру бекеті арқылы дүкенге кіре алады. Ал шығатын есік бөлек. Сауда орындарына кіргенде бетперде болуы басты шарт. Естеріңізге сала кетсек, күні бүгін мұнайлы өңірде жұқпалы дерт 70-тен астам науқастан анықталды. Олардың жағдайы қалыпты, тиісті емдерін алып жатыр. Карантиндік жүйе 1 мамырға дейін белгіленген. Арыстанбек Кенже, Амантай Матенов, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау.